Астық төбесінің жанында орналасқан бір көшеге келдік. Осы көше туралы не айта аласыз? Бұл көшенің атамасы Надежда Крупская. Революционер болған. Және педагог, балдар мен көбірек істескен, оның шығармаларының бәрі балдар арқылы, балдарға арналған. Және Владимир Ильич Лениннің әйелі. Әйелі, және кеңесшісі болған дегенде ой бар, иә. Жалпы осы туралы сіз мектепте оқыдыңыз ғой, иә? Иә, кеңестік дәуір кезде біз мектепте сабақ ретінде оқытылды. Дұрыс, рахмет.